Оңтүстік Кореяда 10 мыңға жуық тұрғын шеруге шықты. Жиылған жұрт жергілікті биліктен Пхеньян мен Вашингтон арасындағы ахуалды бейбіт жолмен реттеуді талап етті. Оңтүстік Корея президенті көрші елмен дипломатиялық қарым-қатынасын нығайтып, Корей түбегіндегі соғысты болдырмау үшін қолдан келгеннің бәрін жасайтынын жеткізді. Айта кеткен жөн, шілдеде Солтүстік Корея 2 рет баллистикалық зымыранды сынақтан өткізген болатын. Мемлекет басшысы Ким Чен Ын бұл ақшқа ескерту ретінде жасалған әрекет екенін айтты. Ал Дональд Трамп ресми Пхеньянның Қоқан лоқысына жауап қайтаруға әзір екенін жеткізген болатын. Осыдан кейін бірден Солтүстік Корея әскерлері ақшқа қарасы Гуам аралын баллистикалық зымыранмен атқылауға дайын екенін айтып, сес көрсеткен. Өйткені мұнда америкалықтардың әскери базалары орналасқан.